42 жастағы Астана тұрғыны Жасылан Сүлейменов 2011 жылы терроризм айыбымен 8 жылға сотталған. Өзіне тағылған айыппен келіспеген ол бірнеше түзету мекемесінде жазасын өтеген. Жасылан түрмелерде экстремизм және терроризм бабымен сотталғандарды райынан қайтаруға тырысады дейді. Мынаны тыңдаңдар, мынаны қараңдар, мынаны оқыңдар. Сосын бір екі жылдың арасынан келеді, ойбай ананы оқуға болады, болмайды. Анау адасқан боп шықты, мынаны қарауға болады. Енді сендерді дүземес анадан. Әуел үйретіп алады, әкеледі кітаптарды, бәрін сосын айтады болмайды. Сосын тағы дүзейді, сосын тағы әкеледі. Сенгі жолдың арасында осылай болған. Ал түзету колонияларына жауапты мамандар болса, ланкестікке қатысы бар сотталушылардың ойын өзгерту үшін олармен жеке-жеке жұмыс жүргізілетінін айтады. Мұндай мәлімет бүгін Сыртқы істер министрлігінде өткен түрмедегі экстремизммен күреске арналған дөңгелек үстелде сөз болды. Өйткені әрбір сотталған әртүрлі, білесіз ғой. Оның жеке өзінің білімі, сотталғанға дейінгі жұмыс істеді ме, семьясы болды ма, жоқ па, әлеуметтік жағдайлары қандай болды. Соның бәрін ұйымдастыра келе жалпы бір бағдарлама істейміз. Ал жиналысқа қатысқан халықаралық түрме реформасы ұйымының өкілдері Қазақстандағы қылмыстық атқару жүйесі мәселені түпкілікті шеше алмайды деген пікірде. Біздің ұйыммен, басқа да ұйымдармен өзге де араб елдерінде жүзеге асырылып жатыр. Яғни ол реинтеграциялық, ресоциализациялық бағдарламалар арқылы, дінге қатысы жоқ бағдарламалар арқылы олардың яғни сол ұйымдарға кіруге деген мүдделерін өзгерту. Қазақстан заңдары бойынша терроризм айыбы тағылған сотталушылар мерзімнен бұрын босауға өтініш өткізе алмайды. Құқық қорғаушылар мұндай жағдайда сотталушыға мүмкіндік берілу керек деп есептейді. Нет какого-либо юридического интереса. Түзелейін десе қандай да бір заңдық қызығушылық жоқ. Мәселен, оған 15 жыл берді делік. Ол сол 15 жылын отырып шығады. Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше Қазақстанда экстремизм және терроризм айыбымен 600-ден астам адам сотталған. Ал алдағы 5 жылда үкімет ланкестік әрекетімен күреске 270 миллиард теңге бөлуді жоспарлап отыр. Өркен Жаймерген, Тимур Айтмұхамбетов, Азат Ньюс.